Құрметті көрермен, ассалому алейкум. Назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла. Коронавирус жаһанның 70-тен астам еліне таралды. Індет Қытайдан басқа Иран, Италия мен оңтүстік Кореяда қарқын алып барады. Ал Құрама Штаттар бойынша науқастардың саны 158-ге жетті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, қазір елдің бірнеше өңірінде мектептер уақытша жабық. Таяуда ақштың өкілдер палатасы коронавируспен күресуге арналған жаңа заң жобасын дауысқа салып мақұлдады. Құжатқа сәйкес федералды бюджеттен 8,3 миллиард доллар қаржы бөлінеді. Енді құжат сенатқа жолданды. Елде коронавирустың жайылуын ақ үйде кеңінен талқылады. Түрлі сала қызметкерлерімен кездестік. Коронавирустың жайылуы басқа мемлекеттермен салыстырғанда төмен. Десе де жағдайды бақылауда ұстауымыз керек. Заңға сәйкес, қаражат федералды бюджеттен бөлінетін болады. Бұл бастаманы депутаттардың басым көпшілігі қолдап отыр. Ал Иранда коронавирус дерегі барлық провинцияда тіркелген. Соңғы ақпаратқа сәйкес, елде кеселден қаза тапқандардың қатары 92-ге жетті. Бір тәуліктің ішінде 15 адам көз жұмып, 586 тұрғын вирус жұқтырды. Осылайша науқастар саны 3000-ға жуықтаған. Елде зарарсыздандыру жұмыстары қарқын алып келеді, ал Еуропадағы вирус ошағына айналған Италияда наурыздың 15-іне дейін мектептер жабылды. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі хабарлайды. Айта кетейік, қазір Италияда 3000-нан астам адам коронавирус жұқтырған, 107 адам індет құрбаны болды. Бұл оңай шешім болған жоқ. Індеттің жайылмауы үшін уақытша барлық мектептерді жабамыз деп шештік. Министр ретінде балаларымыздың оқуы жақын арада басталатынына сенемін. Бірақ қауіпсіздік бірінші орында. COVID-19 вирусы тез жайылып бара жатқан оңтүстік Кореяда да вирус құрбандарының саны артып барады. Соңғы мәлімет бойынша бір күннің ішінде 3 адам көз жұмып, 438 тұрғын вирус жұқтырды. Мамандардың айтуынша, науқастардың 90% Тегу мен солтүстік Кёнсан қаласында тіркелген. Алматы облысында коронавирусты инфекциядан қорғану мақсатына 52 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Соның 28 миллион теңгесіне вирустан қорғануға арналған заттар сатып алынады. Өңірдегі медициналық мекемелер қажетті дәрі-дәрмекпен түгелдей қамтамасыз етілді. Облыс бойынша коронавирусқа шалдыққан науқастарды оқшаулауға арналған 21 оқу-жаттығу өткізілді, дейді сала басшылары. Жетісу жерінде көршілес Қытай Халық Республикасымен шекарада орналасқан 6 кеден бекеті бар, ондағы сақтық шараларда барынша күшейтілген. Алматы облысы бойынша 450 медицина қызметкері қайта даярлықтан өтті. Олар тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Алыс және жақын шетелдерден оралған азаматтар да дәрігерлер бақылауына алынған. Облыста 2970 кісі келді. Соның каждыйына күнделікті біздің медициналық мамандар звондап жағдайын біліп тұрды. Енді олар 14 күннен кейін уже обзвоннан алынып тастайды. Оған не жоқ. 73 адам қазір медициналық бақылауда бар. Олардың ішінде ешқандай симптомдар, ауырудың жоқ. Температурасы бәрі орында. Қазақ гуманитарлық заң университеті өз студенттерін қашықтан оқталады. Ол үшін білім ордасы арнайы технологиялық платформа қолданып, онлайн түрде дәріс бере алады. Жоғары оқу орны үшін коронавирус кедергі емес, дейді білім мекемесінің басшылығы. Оқытушылар мен студенттер бейне қоңырау арқылы байланысып оқуды кез келген жерде жалғастыра алады. Выгодно не терять. Қандай жағдай болмасын, біз уақыт жоғалтпай оқу материалына қол жеткізу үшін өте тиімді әдіс қолданамыз. Canvas платформасымен 3 жыл бойы жұмыс істеп келеміз. Студенттерге технологиялық платформаның мобильдік қосымшасын пайдаланған өте ыңғайлы. Сонымен қатар университетте коронавирусқа қарсы қосымша сақтану шаралары енгізілді. Мәселен, әрбір кабинетте медициналық маска, санитарлық тазартқыш және вирусқа қарсы маз қойылған. Ал Францияда коронавирусқа байланысты үйлерінде немесе ауруханада карантинге алынған барлық адамға өтемақы төленеді, бірақ бұл тек әлеуметтік сақтандыру жүйесіне тіркелгендерге қатысты. Қаңтар айының соңында үкімет қауіпті инфекцияларға байланысты өтемақыны төлеуді қарастыратын арнайы жарлық қабылдаған болатын, сондай-ақ премьер-министрдің шешімі бойынша бұл құжатта аталған тұлғалармен қатар карантинге алынған балалардың ата-аналарына да ақша төленетін болды.
Қабылданған жарлық әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушылардың барлығына 20 күнге дейін еңбекке жарамсыздық парақшасын ашуға мүмкіндік береді. Ол медициналық сақтандыру қорларынан ешбір кідіріссіз төленеді. Бұл жарлық науқастармен қатынаста болғандарға және қауіпті деп танылған елдерден келушілерге де қолданылады. Германияда коронавирусқа байланысты бірнеше мектеп пен балабақша жабылды. Кейбір фирмалар жұмысын уақытша тоқтатуға мәжбүр. Алайда карантинге алынған қызметкерлерге жалақысы толық мөлшерде төленеді. Бұл ереже 6 апта мерзімге қолданылады, ал карантин одан ұзақ созылса, қызметкер еңбекке жарамсыздық парақшасын ашуы тиіс. Германия қаржы министрі Петер Альтмайер кәсіпкерлерге де көмек көрсетуге уәде берді. Коронавирусқа байланысты фирма шығынға ұшыраса, иесі мемлекеттен өтемақы сұрай алады. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Германияда бұл дертті жұқтырғандардың саны 260 адамға дейін артты. Көп науқас солтүстік Рейн-Вестфалия өңірінде тіркелген. Мұнда вирусты 129 адам жұқтырыпты. Германиядағы жағдай үнемі өзгеріп тұр. Вирус аймақтарға тарап келеді. Науқастардың ең көп саны солтүстік Рейн-Вестфалия, Бавария және Баден-Вюртемберг өңірлерінде тіркелген. Көбісінде біз ауру жұққан орынды дәл анықтадық. Бұл індеттің таралуын бақылау үшін маңызды. Екі жағдайда вирус Қытайда, ал алтауына Иранда және 18-іне Италияда жұққан. Ал 78 адам бұл дертті елдің батысында таратты. Өзге де жаңалықтарға, Бразилияның Сан-Паулу штатында болған су тасқынынан қаза тапқандар саны 24-ке жетті. Ондаған адам із-түзсіз жоғалып кеткен, осыған байланысты қазір аймақта құтқару іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал апат кесірінен далада қалған азаматтарға азық-түлік пен уақытша баспана ұсынылуда. Айта кетейік, биыл Бразилияның оңтүстік шығысы толассыз жауған жаңбырдан көз ашпай келеді, сөйтіп шелектеп құйған нөсер салдарынан су тасқыны мен лай көшкіні жүрді. Бүгін Путин мен Ердоған Идлибтегі дағдарысқа байланысты Мәскеуде кездесу өткізеді. Екел басшылары аймақтағы ахуалды реттеуге бағытталған қосымша шаралардың қажеттілігі жөнінде мәселелерді талқыламақ. Еске сала кетейік, Идлибтегі жағдай 27 ақпанда шиеленісе түскен еді. Террористер Сирия әскеріне қарсы шабуылдар ұйымдастырады. Осыған байланысты Башар Асад армиясы қарымта қайтарды. Бірақ шабуыл кезінде Түркияның 34 сарбазы қаза тапқан. Осыдан кейін Түркия мен Ресей арасында қатынас қиындай түсті. Себебі ресми Анкара орталық билікке қарсы көтерілісшілерді қолдаса, Мәскеу Башар Асад режимін қолдап келеді. Чилиде тағы да үкіметке қарсы ереуілетті. Бұл жолы шеруге жоғары сынып оқушылар шыққан. Қолдарына плакат ұстап орандатқан оқушылар елдегі білім беру жүйесіне наразылықтарын білдірді. Сөйтіп бас көтерген оқушыларды басу үшін тәртіп сақшылары оларға қарсы көз жасаурататын газ қолданған. Әзірге зардап шеккендер жайлы ресми ақпарат жоқ, белгілісі полиция қызметкерлері бірнеше адамды қамауға алды. Айта кетейік, Чилидегі ереуілдер өткен жылдың қазан айында басталды. Оған қоғамдық көлік жолақысының қымбаттауы себеп болған. Түркия шекарасындағы босқындар Грекияға әлі де ағылып жатыр. Кәрі құрлық болса, оларды қабылдағысы жоқ. Мигранттар Еуроодаққа өте алмай, полициямен қақтығысқа түсті. Тәртіп сақшылар оларды тоқтату үшін көз жасаурататын газ, молотов коктейлі мен күш қолдануда. Кей ақпарат көздері жараланғандар мен адам шығыны да бар екенін хабарлайды. Жалпы Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес, Сириядан шыққан келімсектердің 80%-ын әйелдер мен балалар құрайды. Еуроодақ басшылары болса, Режеп Тайып Ердоғанға босқындармен күресу үшін қаржы бөлетінін айтып, Шам еліндегі қақтығысты тоқтатуға шақырады. Ал Анкараның бұған сенері жоқ, айтуынша, Түркия 10 жылда 4 миллионға жуық босқынды қабылдағанымен көмек қолын созған бірде-бір ел табылмаған екен. Қарағандыда маммология орталығы ашылды. Мұнда мамандар сүт безі обырын анықтап қана қоймай, күрделі операциялар жасайды. Емдеу мекемесі инвестордың жеке қаржысына салынған, жоба құны 306 миллион теңге. Бірақ мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жұмыс істейді. Күніне 60 адамды қабылдауға қауқарлы. Ерекшелігі орталық әлемдегі ең озық технологиямен жұмыс істейді. Томосинтез аппараты қауіпті індетті ерте кезден анықтай алады, тиісінше науқастардың сауығып кетуіне мүмкіндік мол. Қазір мынау жылдың бастамасына 20 жылға басында біз Қарағанды облысы бойынша 12 миллион теңгеге біз жаңа үкіметтік заказ тапсырыс алып отырмыз.
сүт безі обырын анықтау мақсатында маммография арқылы. Цифрлық маммография және томосинтез аппараты, осы орталықта қойылған аппарат, ол осы заманға орай өзі жаңа технология. Ал томосинтез ол Қазақстанда біз бірінші талып келіп отырмыз. Солтүстік Қазақстан облысында мұз астындағы балықтарға оттегі жетіспей жатыр. Себебі байыл өңірде қар молынан түсті. Ал таяз көлдерде мұздың қабаты тым қалың. Осыған байланысты табиғат жанашырлары өңірдегі су қоймаларын ауамен байту шараларына кірісіп кетті. Бір ерекшелігі байыл шаруаларға волонтерлар да қолғабыс жасауда. Самат Қайырденұлы жалғастырады. Кислород упал в этом году, видно из-за того, что много снега получается и вода теплая. Александр Ухов өңірде алғашқылардың бірі болып балықшылардың кооперативін құрған. 2006 жылдан бастап бірнеше көлді жалғалып, бүгінде кәсібін дөңгелетіп отыр. Қыс мезгілінде апта сайын аксиометрдің көмегімен мұз астындағы ауаның мөлшерін қадағалайды. Қажет болса, аэрация жұмыстарын жүргізеді. Выращиваем ценные виды рыб. Негізден шортан, шабақ, тұқасынды балықтарды өсіріп, оларды экспорттаймыз. Бұл су маржандар аса күтімді қажет етеді. Ал қазір кей көлдердегі судың 1 литрінде оттегінің көлемі 2 миллиграммға жетпей жатыр. Сондықтан оларды ауамен байытамыз. Биыл бұл жұмыстарды атқаруға бізге волонтерлар көмектесіп жатыр. Бүгінде су қоймаларының бетіне 40 сантиметрден астам мұз қатып, оның үстін омбы қар басты. Сондықтан биылғы қыс су жәндіктері үшін қиынға соқты. Қардың қалың түсуі адамдарға ғана емес, сонымен қоса балықтарға да ыңғайсыздық туғызып жатыр. Мәселен, кейбір көлдердегі ақұлпаның қалыңдығы 50 сантиметрге дейін жеткен. Ал бұл өз кезегінде су астындағы оттегінің тиісті деңгейде таралуына кері әсерін тигізеді. Аэрация жұмыстары негізінен тереңдігі 5-6 метр болатын таяз көлдерде жүргізіліп жатыр. Себебі мұндай су қоймаларында оттегі қоры тым аз, дейді мамандар. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша 2,5 мыңнан астам көл бар. Оның ішінде осы балық шаруашылығымен айналысатына жарамдысы 400-ден астам. Бүгінге дейін шамамен 20-25 су айдындарында осындай іс-шаралар өткізілген. Өңірде 350-ге жуық көл жалға берілген. Былтыр су қоймаларында осындай тиісті жұмыстарды атқармағандармен 9 келісім шарт бұзылды. Самат Қайырденұлы, Түлеген Иманов, Солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Женістің 75 жылдығына орай Ресейдің Тверск облысындағы Хорошов ауылында кеңес жауынгеріне ескерткіш ашылмақ. Кешенді осы елдегі дипломатиялық өкілдігіміздің басшысы Ермек Көшербаев барып көрді. Сапар барысында елшілік делегациясы Ржев қаласын неміс басқыншыларынан азат етуге 77 жыл толуына арналған салтанатты шараға қатысты. Оның барысында елші Ермек Көшербаев 103 және 101 атқыштар бригадасының құрамында соғысқан қазақстандық жауынгерлерге тағзым етіп ескерткішке гүл шоғын қойды. Айта кетейік, бұл қос бригада 1942-43 жылдары Ржев қаласын жаудан қорғап, қанды шайқаста өзінің жеке құрамының 80%-нен айырылды. Женіс күні әр қазақстандық үшін маңызды, әр елімізде ең жоғары деңгейде аталып өтетін мерам. Біз бұрынғы кеңестер одағы құрамындағы елдер неміс басқыншылармен күресте жанын пида еткен азаматтарымызды мәңгі есте сақтауымыз керек. Талдықорғанда қазақ тілі пәнінің мұғаліміне 1 миллион теңгенің сертификаты берілді. Қомақты қаржыны 8 наурыз халықаралық әйелдер күні қарсаңында облыстық білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы табыс еткен. Мерекелік жиынға өңірдің әр аймағынан үздік нәтижеге қол жеткізген мұғалімдер шақыртылды. Көп жылдар бойы білім беру саласында еңбек еткен ұстаздар құрмет грамоталар мен кәсіподақ ұйымына сіңірген еңбегі үшін төс белгісімен марапатталды. Жалпы саны 40 шақты педагог сый құрметке бөленді, ал сыйақы Талдықорған қалалық нөмір 14-ші орта мектеп гимназиясының мұғалімі Мақпал Әлімбатыроваға тапсырылды. Үш баланың анасы қаладағы жалдамалы пәтерлердің бірінде тұрады екен. Осы миллион теңгені банктағы шотыма саламын. Сол арқылы 50-50 бағдарламасы бойынша үй алуыма мүмкіндік туып тұр. Сондықтан да мен баспаналы боламын деп өте қуаныштымын. Жас мұғалімдердің мәртебесін көтеріп жатқанына үлкен қуанышымды білдіргім келеді. Алғысым шексіз. Бүгінгі күні біздің 27 мың кәсіподақ мүшелері бар ұстаздарымыздың. Ең соның ішінде 15
пайызы әлі де баспанаға қажеттілігін білдіріп отырады. Біз жан жақтымында есебін алып, қолымыздан көмектерімізді жасап жатамыз. Енді мұна бүгінгі беріп жатқан сертификатымыз бірінші, келешекте де бұл мәселені әр ауданымызда, облысымызда да осы мәселені ары қарай жалғастырамыз. Өзбекстан астанасында қолданбалы өнер көрмесі ұйымдастырылды. Екі айда бір өтетін шараға Ташкент, Самарқан, Қашқадария, Бұқара өңірлері мен Ферғана алқабынан басаяғы 100-ге тарта шебер қатысты. Арт базарда көркем ою, зергерлік, қыш, метал, шыны, асыл тастар, сүйек, былғары бұйымдарын кездестіруге болады. Көріп қана қоймай қала тұрғындары мен қонақтары мұнда қойылған заттарды сатып алуға мүмкіндік алды. Мәселен, бұл жерде зергерлік ою өрнекпен әшекеленген заттар, тіршілікке қажетті сәндік құрал жабдықтар, кәдесыйлар, құмыра, сый кеселер, жібек маталар саудаланды. 600 жылдық тарихы бар атақты Риштан керамикасының шеберлері де өз өнерін ортаға салды. Наши предки тоже занимались раньше. Бұл ата-бабамыздан қалған қолөнер, экологиялық таза өнім болғандықтан ас салып жеуге жарамды табақтар. Өнерім елге ұнайтын болуы керек. Барымды салам, тіпті өрнектерде бір-біріне ұқсамайды. Өйткені біз көне технология бойынша жұмыс істейміз. Мына жерде бұрыш бейнеленген. Бұл өсімдік көз тиюден сақтайды, ал анар байлықтың белгісі. Шығыс Қазақстан облысында мектеп оқушыларын қойып, енді балабақша бүлдіршіндері де роботты техника жайлы біліп өсетін болды. Өскеменде осымен үшінші мектепке дейінгі мекемеде арнайы кабинет ашылған. Айта кету керек, бүгінде облыста 655 мектеп ақпараттық технология сыныптарымен жабдықталған. Мектепке дейінгі мекемелерде олардан қалысар емес. Мына кабинетті жабдықтауға 1 200 000 теңгеден астам қаражат бөлінді. Кедергілерден өтуге үйрететін ботли роботы, жарысқа арналған тышқан немесе математикалық поезбен түрлі конструкторлар балалардың назарын бірден аударды. Дегенмен негізгі мақсат баланы балалықшақтан айырмау, олардың бойына адами құндылықтарды көбірек сіңіру дейді тәрбиешілер. Сол себепті ересек топ бүлдіршіндері бұл жерге аптасына бір рет қана келеді. Аталған құрылғылар олардың жасына сай жеңіл тапсырмалармен жұмыс істейді. Балалар өте сондай белсенділікпен ойнайды, қызығушылықпен. Әсіресе бұл роботтардың жарыстарға түскен кезде, құрастыру мен айналысқан кезде балалар бір-бірімен жарысып, даже белсенділіктерін жоғарғы деңгейде көрсетеді. Таразда үшем дүниеге келді. Үшеуі де ол. Есімдері Нұриман, Нариман және Нұрислам. Нәрестелер белгіленген мерзімнен бұрын туған. Бастапқыда үшемдер бақылауда болып, интенсивті терапияда жатты. Екі шақалақтың дене салмағы бір келден асса, үшіншісі одан төмен тартқан. Қазір олардың денсаулықтарына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. 40 жасында алғаш босанған Ләйлі Самратбаева қазір шақалақтармен бірге үйіне шықты. Айта кету керек, былтыр аймақта осындай 4 үшем дүниеге келген. Балдарға ненаталдық күтім жасалды, тамақ беру басталды, алғашқы аптада парентералды тамақтану болды балдарда. Одан кейін бір қалыпқа жайлап келе бастады, сосын анасының қасына ауысты. Екінші этапта патология бөлімінде біраз уақыт нәрестелерге күтім жасалып, салмақ қосуға жағдай жасалды. Қазір міне салмақтары 2 кило 400-ге шейін барды салмақтары. Ноябрь айынан бастап осы мекемеге кіргеннен бүгін шығып тұрмын, өйткені осы жердің кісілері де бақылауда болдым. Рахмет. Осы жердің дәрігерлерін еңбектерін көрсетті. Міне еңбектері 3 ем баламды аман есен. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.